Алматы арнасы тікелей эфирінде таңғы студия бағдарламасы. Иә, жарнамадан соң қайтадан оралдық. Шілденің алғашқы жексенбісінде халқымыз ұлттық домбыра күнін атап өтеді. Осы ретте бүгін шыңға өрлеу әлеуметтік клубы домбыра күні және алда келе жатқан Астана күніне орай үлкен іс-шара өткізіп жатыр. Дәл қазір сол шарадан тілшіміз Гүлмарал Қорғасбай тікелей байланысқа шығады. Ал Гүлмарал мен тілесе. Гүлмарал, сәлем. Сәлем. Қалың қалай? Қайырлы таң. Тәуекел аға, бұл жанаға сияқты ренжімейтін шығарды де, тәуекел аға десем. Тәуекел аға десем. Тәуекел аға десем. Гүлмарал, біз білеміз, сен бүгін түсін ауырып жатыр, соған қарамастан сен. Жұмыста жүрсің. Иә. Ал Гүлмарал, қандай іс-шара өтіп жатыр, бізге таныстырып өтсең? Төрешісі. Иә. Бүгін Құсайын ағаның жанында тұр. Ағамыз Құсайын. Қайырлы таң аға. Ассалаумағалейкум аға. Қайырлы таң. Келе жатқан мерекелер құтты болсын. Рахмет аға. Бірге болсын. Шыңға өрлеу клубының үлкен бір шара өткізіп жатқаны, оны арнайы біздің Астана күніне, еліміздің 30 жылдығына деп арнайы өткізіп жатыр. Әлеуметтік жағынан үлкен мағынасы бар клуб. Неге десеңіздер, осы клубқа 600-дей жағдай. Өкінішке қарай байланыс үзіліп қалды, дегенмен алдағы уақытта қосыларымыз. Иә, енді тау жақта болғаннан кейін өздеріңіз білесіздер, техникалық ақау болады. Қосылды екен? Мінекей қайтадан қосылайын деп жатыр ау деймін. Еліміздің белгілі азаматтарынан дәріс оқып, көп мәселелерді үйреніп жатыр. Ал бүгінгі фестиваль сол шыңға өрлеудің белгілі өзінің алдыға шыққан жас балалардың өзінің өнерпаз жетістіктерін көрсетіп, бүгін бәрімізді қуантып жатыр. Араларынан үлкен таланттар бар шығады ма деп, келешекте біздің еліміздің мәдениетін, салтын, дәстүрін халықаралық дәрежеге жеткізіп, көрсететін азаматтар шығады ма деп ойлаймыз. Жалпы әрбір жас баланың мәдениетке, онда басқа бір өнерпаз салаға араласқаны ол келешегінде өте керек. Тағы да сіздерді мынау бүгін мерекелер қалдымызда келе жатқан мерекелермен шын жүректен құттықтаймын. Бүгінгі фестиваль абыроймен өтсін деп. Рахмет. Иә, рахмет аға, бізге тілектеспіз. Иә. Рахмет сіздерге де, құтты болсын. Сіздеріңіздің балалар мына жақтан дайындалып жатыр. Әдемі. Қызу дайындық болып жатыр екен ғой, Гүлмарал. Енді шара көңілді өтсін, Гүлмарал. Саған көп-көп рахмет. Рахмет үлкен сіздерге. Иә, ауырма. Иә. Ауырма. Көп-көп рахмет. Бәріңізге дұғай-дұғай сәлем. Иә. Күн сәтті өтсін. Тамаша.